Қостанайда ауруханада көз жұмған екі жастағы сәбидің өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалып, кешенді сараптама тағайындалды. Қала тұрғыны Мақпал Баймұхаметова баласының өліміне дәрігерлерді кінәлайды. Былтыр желтоқсан айында екі жастағы Асан ларингит ауруымен ауруханаға жеткізілген. Бір тәуліктің ішінде бүлдіршіннің тамағындағы дерт өкпе қабынуына ұласады да беймәлім жағдайда жан тапсырады. Фармконтролем мы вообще не согласны, потому что медициналық және фармацевтикалық бақылау мекемесінің тексеріс нәтижесімен келіспейміз. Өйткені олар қызметкерлердің түсініктемелері негізінде қорытынды жасаған. Дәрігерлердің жазғанына жүгініп отыр. Қабырғасы қайысқан қала тұрғыны тергеу амалдары әділ жүргізілсе дейді. Полиция департаменті қылмыстық іс қозғалғанын хабарлады. Облыстық балалар ауруханасы мен нөмір 4-ші емханаға жедел жәрдем қызметіне қатысты кешенді сараптама тағайындалған. Осы факты бойынша Қостанай облысының полиция департаменті қылмыстық іс қозғады. Тергеу аясында бірқатар қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Қазіргі уақытта 3 медициналық мекемеге қатысты кешенді сараптама тағайындалды. Оның нәтижелері бойынша тиісті процестік шешім қабылданатын болады.